Қасым Тәукенов, Азулы Арлан кітабынан үзінді. Аң аулай жүріп, талай қасқырдың бөлтірігінде әкеліп көрдім. Кейбіреулерін бірнеше күн байлап қойып асырағандарым да болды. Сонда көрген бір сұмдық көріністі әңгімелеп бергім келеді. Әрине, бөлтіріктің аты бөлтірік қой. Берген тамағыңды күндіз жемейді, қарсы қарап жатады да қояды. Ал сол тамақты түнде дым қоймай соғып алады. Бір қызығы, күндіз қандай ет берсең де көзіңше жемейді. Бізбен жауыққан түрі. Бірде осы патшағарға не істер екен деп, екі бөлтіріктің бірін сойып, терісін алдым да, етін екінші сыңарының алдына тастай салдым. Күн түс мезгілі болатын. Әлгінде айтқанымдай, олардың дағдысында айналасында кісі жүргендіктен күндіз ет жеу деген болмайтын. Әлгі бөлтірік өзінің ұяласының етін көзімше қомағайлана ғапыл-ғұпыл азап-асап жеп жіберді. Ол ағын ет деппін шошынғанымнан. Мүмкін ол бізге беймәлім қасқырларда ғана болатын заңдылық шығар. Қыста топтасып жүрген қасқырлардың ішінде біреуінің бойынан қан шығып жараланса, бөрі жабылып жеп қояды дегенді естуші едім. Мынау да соның көрінісі ме екен? Жаралының жаны қиналмасын дегеннен шықты дейін десем, олар адам деңгейіндегі саналылыққа жетпеген хайуандар. Соғыс кезінде неміс фашистері шегініп бара жатқандарында жаралы солдатын тірі тастамай атып кетеді дегенді естуші едім. Мынау тура соған ұқсайды. Әйтеуір бөлтіріктің сол қылығын ұмыта алмайым. Кегі кеткен жандай өршілене асап жатқаны көз алдыма келгенде әлгі күнге бір тіксініп қалам. Бәлем, қолыма түстің бе дегендей кейіптегі қомағайлық еді ол. Ал бірге тұрған кезінде ауыздарын жаласып, мұңдасқандай қыңқысыласып еркелейтін. Апырмай-а, деп ойладым. Адамдар өмірінде жайшылықта ауыз жаласып жүріп, біреу көз жұмса, соның мүлкін талапайға салатындар болады деп естуші едім. Соның керін қасқырлар өмірінен бөлтіріктің жауыздығынан көрдім. Өмірімде тағдыр ондайды көрсетпей-ақ қойсын. Ағайын, танымал атты YouTube арнама өтіп, тіркеліп, тәлімі мол әңгімелерді тыңдап, лайықты болса лайк басып кетулеріңізді сұраймын. Қазақ тілді арнамды қолдауға шақырамын.